Қарағанды облысындағы көпқабатты үйлердің барлығы 2021 жылға дейін толық лифтімен қамтылады. Бүгін облыс әкімдігі және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту мен дамытудың қазақстандық орталығы екі жақты келісімге қол қойды. Қанатқақты жобаны іске асыруға 2 миллиард теңге бөлінбек. Қазір Қарағанды облысының 8 қаласында 361 лифт жұмыс істемейді, ал 800-ге жоқ жеделсатының кепілдік мерзімі әлдеқашан аяқталған. Бұл өзекті мәселені жергілікті билік тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту мен дамытудың қазақстандық орталығы акционерлік қоғаммен бірлесіп алдағы 2,5 жылда шешпек. Бүгін қос тарап екі жақты меморандумға қол қойды. 90 айынан бастап біз істемейтін лифтер бойынша жұмыстарды бастаймыз. Осы жылдың соңына дейін бір 10-15-20 лифті үйлерге орналастырамыз, ол жаңа лифтер. Енді келесі жылы бір 160-170 лифт жұмыс істейтін болады. 2,5 жылдың ішінде мына 360 лифтті жаңадан орналастыратын боламыз. Мамандардың айтуынша, әр лифтінің құны шамамен 8 миллион теңге. Қазір Беларусьтегі лифт жасайтын зауытпен келіссөздер жүргізіліп жатыр. Олардың өнімі арзан, әрі біздің үйлерге сәйкес келетіндіктен таңдау дәл осы кәсіпорынға түскен. Біз мәңгер таңдап отырған он көп нәрсесі шақтысы, сосын ішінде кейбір направляющий дейді рельсовый сигнал, онысы құрмауы мүмкін. Қымбаттамауға келу керек ең бастысы тұрғындарға лифтін. Бүкіл үйді қайтадан тұрғызғаннан гөрі тұрған неге қоя салған лифт арзанға түседі. Лифт орнату үшін ең әуелі тұрғындардың келісімі керек. Кейін жеделсатының құнын жұрт 8 жыл ішінде қайтаруы тиіс. Төменгі екі қабаттың тұрғындарынан өзгесі әр ай сайын 4000 теңгеден төлеп тұрмақ. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игілік, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан.